Маңғыстаулық тұрғынның пәтерінен құны 2,5 миллион теңге болатын героин тәркіленді. Есірткі заттың салмағы 100 грамм. Мұны есірткіге қарсы күрес басқармасы мен Арлан арнайы мақсаттағы жасағы шұғыл алдын алу шарасы аясында анықтаған. Белгілі болғаны, күдікті нашаны Шымкентте бейтаныс біреуден алған. Оны Маңғыстауға пойызбен жеткізген. Күдікті бұрында 2 рет осындай заңсыз әрекеті үшін сотты болған. Наркотического средства героин в настоящее время. Есірткі затын заңсыз сақтап, оны сату мақсатындағы әрекет үшін оның үстіне қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары аяқталғанша күдікті 2 айға тұтқындалды.